Абай Құнанбайұлы 1845-1904 жыл аралығында өмір сүрген. Абай Құнанбайұлы ұлы ақын, ағартушы, жазба қазақ әдебиетінің, қазақ әдеби тілінің негізін қалаушы, философ, композитор, аудармашы, саяси қайраткер. Либералды көзқарасы жағынан исламға таяна отырып, орыс және Еуропа мәдениеттеріне жақындаса отырып, қазақ мәдениетін жаңартуды көздеген реформатор. Абай өз туындыларында халықтың әлеуметтік, қоғамдық, моральдық мәселелерін арқау еткен. Абай шығыс пен батыс мәдени өркениетін жақсы білген. Әлемге танымалы бірталай ойшылдардың еңбек туындыларымен жақсы таныс болған. Философиялық трактаттар стилінде жазылған қара сөздер, дүниетанымдылық тереңділігімен, әлеуметтік, қоғамдық салмақтылығымен құнды. Көзімнің қарасы, көңілімнің санасы, бітпейді іштегі ғашықтық жарасы. Қазақтың данасы, жасы үлкен ағасы, бар демесен де бір адамның баласы. Жылайын, жырлайын, ағызып көз майын, айтуға келгенде қалқыма сөз дайын. Жүректен қозғайын, әдептен қозбайын, өзі де білмейме, көп сөйлеп созбайын. Сен бер жұртқа тұрса да қанша мақтап, әурет еді ішіне қулық сақтап, өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап. Өзіңді сенгіштікпен әуретпе, құмарпаз боп мақтанды қуып кетпе, жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, сапылдап сағым қуған бойым етпе. Қайғы келсе қарсы тұр құлай бермем, қызық келсе қызықпа оңғақ келмем, жүрегіңе сүңгіде түбін көзде, сонан тапқан шынасыл тастай көрме. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптан ба, құмарланып шаттан ба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз. Тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз. Өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, бес дұшпаның білсеңіз. Талап еңбек терең ой, қанағат рахым ойлап қой, бес асылыс көнсеңіз. Жүрегі айна, көңілі ояу, сөз намаз ол баяу, өз өнері бар, таяу, ұқпасын бас өзді тез. Әбілет масқан елерме, сөзге жуық келерме, түзі сөзге сенерме, түзелмесін білген өз. Айтшы айтшылап жалынар, ұққыш жансып шабынар, ұқпай жатып жалығар, ұйқылы ояу, бояу кез. Жас баладай жеңсік көк, баяулы емес ақыл ой, ойлаған айтпен тоя, ыржан қылжан ит мінез. Естіген нәрсені ұмытпастыққа төрт түрлі себеп бар. Әуелі, көкірегі байлаулы берік болмақ керек. Екінші, сол нәрсені көргенде, я естігенде ғибратлану керек. Үшінші, сол нәрсені ішінен бірнеше қайтара ойлану керек. Төртінші, ой кеселді заттарға кезік болмау керек. Егер кезігіп қалса, салынбау керек. Ой кеселдері, уайымсыз салғырттық, ойыншыл күлкішілдік, я бір қайғыға салынбау, я бір нәрсеге құмарлық танытпау. Осы ой кеселдері күллі әлемді, ақыл мен ғылымды тоздыратұғын нәрселер. Әсем паз болма әрнеге, өнер паз болсаң әр қалаң. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалаң. Қайратпен ақыл жолда бар, қашқанға да қуғанға, әділет шапқат. Кімде бар сол жарасар туғанға, бастапқы екеу соңғысыз, біте қалса қазаққа, алдың жалын, артың мұз, барар едің қай жаққа. Абай Құнанбаев, құлақтан кіріп бойда бар. Құлақтан кіріп бойда бар, әсем әнмен тәтті күй, көңілге түрлі ой савар әнді сүйсем ешесек. Дүние ойдан шығады, өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Аңсаған шүлде су тапса бас қоспай ма бастауға, біреу түрде я қақса бой тоқтамай жасқауға. Бір кегізіп, сүйгізіп, ескі өмірді тіргізер, өмір тонын кегізіп, жоқты бар қып жүргізер. Есіткенде болады құлағы ескі сыбырды, ескі оға көңілім толады, тірілтіп өткен құрғырды. Ішіп терең бойлаймын өткен күннің оларын, және шын деп ойлаймын жұрттың жауған шуларын. Тағы сене бастаймын күнде алдағы шқуларға, есім шығып, қашпаймын мен ішпеген оларын.